Армысыздар, Халықаралық валюта қорының Қазақстан бойынша миссиясының басшысы Николя Бланше мырзамен сұхбат. Welcome and thank you. Сұхбат беруге уақыт бөлгеніңіз үшін рахмет. Thank you very much, Harai. It's a pleasure to be here with you. Under Article 4 of the Халықаралық валюта қорының келісім баптарының 4-ші бабына сәйкес, қор барлық мүше мемлекеттермен экономикалық даму және саясат бойынша кеңесулер жүргізеді. Экономика және қаржы туралы мәлімет жинайды. Осы құжаттарға сай Қазақстанның қазіргі экономикалық ахуалын қалай сипаттар едіңіз? Халықаралық валюта қорының Қазақстанның жалпы ішкі өніміне қатысты болжамы қандай? Yes, we visit Kazakhstan every year, like all. Yeah, біз Қазақстанмен 4-ші бап бойынша жыл сайын кеңесі өткіземіз. Бұл жолғы миссия аяқталды. Бұл бойынша қорытынды мәлімдемені кейін жария етеміз. Бұл алдын ала қорытынды. Құжатты алдымен Халықаралық валюта қорының атқарушы кеңесіне көрсетіп талқылаймыз. Бағалауымызға сай Қазақстанның экономикасы күшті, өсімі берік. Экономикалық өсім 3.9%-ға жетеді. Инфляция төмендеп жатыр. Тамызда бұл көрсеткіш 8.4%-ға жетті. 2.5 жыл бұрын инфляция деңгейі 20%-дан асқан еді. Бұл жағдайдың тұрақтылығын білдіреді. Қаржы жүйесі де тұрақты. Алдағы уақытта өсім жылдамдап, келесі жылы 5%-ға жуықтайды. Бұл біздің болжам. Дегенмен ықтимал қауіп-қатерлерді атап өту керек. Геофрагментация, бұдан басқа да көптеген факторлар, себептер бар. Мұнай экспорттайтын Қазақстан үшін шикізат бағасы маңызды. Орта мерзімде мұнайдан тыс өсім 3.5% көлемінде болмақ. Қазіргі ахуалға қарай бұл инфляция болмағандағы экономика өсімінің максималды шегі. Бұдан да жоғары көрсеткішке тұрақты өсімге жету үшін және өмір сүру стандарттары мен кірісті арттыру үшін реформалар қажет. Алдағы жылдары Қазақстан экономикасының дамуындағы сын-қатерлер және саясаттағы басымдықтар туралы пікіріңіз. So, first, I want to mention that there is a lot of progress. Алдымен көптеген салада алға ілгерілеушілік бар екенін атап өткім келеді. Әсіресе қаржы секторы мен саяси құрылымда соңғы жылдары айтарлықтай жетістік көп. Сонымен бірге Қазақстан маңызды буферлерден немесе ішкі және сыртқы резервтерден пайда тауып отыр. Сыртқы қарыз көлемі төмен. Бұл Қазақстан болашақтағы белгісіздіктерге, шоктарға дайын екенін білдіреді. Дегенмен тұрақтылықпен шектелмеу қажет. Ұзақ мерзімді өсімді қамтамасыз ету маңызды. Болашақ ұрпақ үшін тек тұрақтылық емес, өсім мен мүмкіндіктердің болғаны дұрыс. Осы орайда екі басты сын-қатерді атап өткім келіп тұр. Біріншісі, бюджет салық саясаты және мемлекеттік бюджет. 2023 жылы фискалдық саясаттың олқы болды. Мұның себебі бюджеттік қаражатты тиімсіз жоспарлау мен салық түсімдерінің төмен болуы. Қазір талқыланып жатқан жаңа салық кодексі болашақта мұнайдан тыс табыс көлемін, оның ішінде қосымша құн салығын арттыруға арқау болады деп үміттенеміз. Біз мұны қолдаймыз. Дегенмен салық кодексін қабылдау кейінге қалдырылды. Одан бюджет тапшылығы тереңдей түсетіні сөзсіз. Ұлттық қордың ресурстарынан қаржыландыруға тура келеді. Ұлттық қор елдің болашақ өсімін, болашақ ұрпақтың қажеттіліктерін, білім беру және инфрақұрылымды қаржыландыруға қажет. Бірақ жыл сайын оны бюджет тапшылығын жабу үшін пайдалану дұрыс емес. Бұл дисбаланс. Дефицит күшейген сайын инфляция қысымы да артады. Үкімет тез қимылдап қажетті шаралар қамтуы тиіс. Фискалдық саясатты ашық жүргізуге, мемлекеттік сектор статистикасының сапасын жақсартуға кеңес береміз. Бізге берілетін ақпарат жеткіліксіз. Бұл орайда техникалық көмек көрсетіп жатырмыз. Екінші сын-қатер – құрылымдық реформалар. Бұл болашақта экономиканы диверсификациялау және өсім үшін қажет. Экономикалық өсімді 6%-ға жеткізуді қолдаймыз. Алайда халықаралық тәжірибеге сүйеніп, бұл көрсеткішті 3.5%-дан бірден 6%-ға жеткізу үшін батыл реформалар қажет екенін атап өткім келеді. Құрылымдық реформалар жеткілікті деңгейде өткізіліп жатқан жоқ. Аталған нақты жоспарларды жүзеге асыру үшін нақты қадамдар қажет. Біз мұны тездетуге кеңес береміз. Тұрақты дамуға тек мемлекеттік шығындар арқылы қол жеткізу мүмкін емес. Жеке секторды дамытқан дұрыс. Себебі бұл саланың ресурсы мол және оларды тиімді пайдаланады. Бастысы бәсеке бар. Бәсекенің болуы өсімге келеді. Мемлекет инфрақұрылымды дамыту, білім беру арқылы бәсекенің болуына барынша жағдай жасау керек. Біздің пікірімізше, мемлекет субсидиялар мен интервенциялар арқылы экономикадағы рөлін азайтуы қажет. Климат жөніндегі саясатқа қатысты айтарым бар. Климат қымбатқа соғуы мүмкін. Мысалы, биылғы тасқын, былтырғы қуаңшылық. Дегенмен мұнай экономиканы әр тараптандыру, өсімді қолдау, жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік ретінде де қарастыруға болады. Көміртегі бағасын өсіруге бағытталған реформалар да қажет. Бұл өзгерісті жүзеге асыруға, сонымен бірге халықтың әлжуаз топтарын қорғауға, жаһандық декарбонизация салдарынан жұмыссыз қалғандарға қолдау көрсетуге мемлекеттің ресурсы жеткілікті. Қазақстанның инвестициялық климаты жайлы не айта аласыз? Қолайлы ма?
Біз көптеген шетел инвестормен сөйлестік. Олар Қазақстанға инвестиция салуға үлкен қызығушылық танытуда. Еліңізге өндіріс, қайта жаңартылатын энергия және басқа да салалар бойынша маңызды жобалармен келіп жатқан инвесторлар өте көп. Шетел инвестициясы Қазақстандағы оң өзгерістердің ірі драйвері бола алады. Ол жаңа технологияларға қол жеткізуге, өнімділікті арттыруға, экономика мен сауда қатынастарын әр тараптандыруға әкеледі. Инвестициялық әлеуетті одан әрі арттыру үшін жетілдіруді қажет ететін салалар бар. Солардың бірі жоғарыда айтып кеткен мемлекеттік секторды басқару. Бұған субсидиялар, интервенциялар, әкімшілік шектеулер мен коррупциямен күрес кіреді. Біз сыбайлас жемқорлық деңгейін азайтуға қатысты да кеңес беріп жатырмыз. Бұл елге инвестиция тарту үшін қажет. What can you tell about the cooperation between Kazakhstan and Қазақстан мен халықаралық валюта қоры арасындағы ынтымақтастыққа тоқтала кетсеңіз? Болашаққа қандай жоспарлар бар? Осыдан 3 жыл бұрын халықаралық валюта қоры Кавказ, Орталық Азия және Моңғолия елдері үшін әлеуетті дамыту аймақтық орталығы ашылды. Оның кеңсесі Алматыда орналасқан. Осы орталықтың жұмысы туралы айтып өтсеңіз. And also about activity of this center. Excellent question. So in a nutshell, the partnership between Жақсы сұрақ. Қазақстан мен халықаралық валюта қоры арасындағы серіктестік деңгейі өте жоғары. Халықаралық валюта қоры билік үшін сенімді кеңесшілер. Мақсатымыз көмектесу. Экономикалық өсім мен тұрақтылыққа бағыттайтын реформаларды қолдаймыз. Институттарда саяси құрылымды күшейту мақсатында кеңес береміз. Өзіңіз айтқандай, Алматыдағы өңірлік әлеуетті дамыту орталығы өңір елдеріне, әсіресе Қазақстанға тікелей қолдау көрсетуге, әлемнің үздік тәжірибелерін ұсынуға үлкен мүмкіндік береді. Алдағы уақытта ынтымақтастық тек арта бермек. Қазақстан президенті банктер туралы жаңа заң әзірлеуді тапсырғаны белгілі. Осы миссия барысында халықаралық валюта қоры аталған заң жобасын дайындау үшін техникалық көмек көрсету туралы талқылауға қатысты. Біз қолдау көрсетеміз, кеңес береміз. Қаржы секторында Алматыдағы реттеу агенттігіне банктердің қызметін реттеу әлеуетін қалыптастыруға көмектесіп жатырмыз. Фискалдық саясатта статистиканы жетілдіру, салық реформасына қатысты техникалық қолдау көрсету жалғастыра берсек, бірлесе атқаратын жұмыс көп. Халықаралық валюта қорының ғаламдық және Орталық Азия елдерінің экономикасына қатысты болжамы қандай? Аймақ елдері экономикалық әлеуетті арттыру үшін қалай ынтымақтаса алады? As a whole for the global outlook Тамаша сұрақ. Халықаралық валюта қорының бағалауынша, COVID пандемиясы, Украинадағы соғыс және инфляцияның күрт артуы жағдайында әлемдік экономиканың дамуы тұрақты. Биыл жаһандық экономика өсімі 3.2%-ға жетті. Болжамға сай, 2025 жылы бұл көрсеткіш 3.3% болмақ. Ғалам экономикасы қалпына келіп жатыр. Қазақстандағы сияқты инфляция төмендеуін жалғастырды. Биыл бұл көрсеткіш 5.9% болады деген болжам бар. Келер жылы 4.5%-ке жетеді. Ал Орталық Азия аймағының экономикасына қатысты болжамды осы айда өтетін кездесуде жариялаймыз. Алдын ала айтпай-ақ қояйын. Жалпы алғанда Орталық Азия және Кавказ елдерінде экономика өсімі тұрақты, әр саланы қамтиды. Аймақта орта мерзімде өсім мардымсыз болуы мүмкін. Батыл реформалар қажет. Геосаяси жағдайларға байланысты белгісіздік сын-қатер көп. Аймақ елдерінің ынтымағы туралы сұрағыңызға жауап берейін. Біздің пікірімізше, бұл аймақтың әр елі үшін маңызды. Орталық Азия елдері жаһандық және аймақтық деңгейде экономикалық байланыстарды тереңдету жолдарын қарастырып жатыр. Бұған көлік желілері, аймақ ішіндегі байланыс, экономикалық өсімді қамтамасыз ететін көздерді табу арқылы қол жеткізуге болады. Біздің зерттеуге сай, саудадағы кедергілерді азайту, инфрақұрылымды жақсарту аймақтағы сауданы 15%-ға жеткізуге мүмкіндік береді. Бұл аймақ экономикасын әр тараптандыру тәрізді ірі жетістіктерге жол ашады. Ұжымдасып атқарғанда үлкен нәтиже беретін істер болады. Біздің ойымызша солардың бірі климат мәселесі. Орталық Азия елдерінің энергетика нарығын дамыту әлеуеті зор. Бұл энергия қауіпсіздігі, экспорт мүмкіндіктері тұрғысынан барлығына тиімді. Аймақ қайта жаңартылатын қуат көздеріне бай. Су, жел, күн энергиясы. Осы тұста айтарым, халықаралық валюта қоры басқарушы директорының орынбасары Боули аймақ елдеріне 2 апта бұрын сапар шекті. Бұл сапары барысында сөйлеген сөзінде аймақ елдері интеграциясының тиімді тұстары туралы көп мағлұмат айтылды. Бұл материалды онлайн түрде оқуға немесе көруге кеңес беремін. Сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Thank you very much, Айра. It was a pleasure.